Алматы облысында Ұлы дала дәмі ұлттық жобасы бастау алды. Бұл Наурыз мерекесіне жаңа мазмұн беріп, ұлттық құндылықтарды жаңғыртуға бағытталған. Жоба аясында балалар үйіне, көп балалы және ерекше баласы бар отбасыларға ұлттық дәм мен тағамдарға толы тарту, еңбек адамдары мен зиялыларға сыбаға атты Наурыз қоржыны тарту етілді. Алматы облыстық нөмірі 1-ші балалар үйіне қолында асатаяғы бар Қыдыр ата немересімен бірге атқа мініп барды. Ол балаларға Наурыз батасын беріп, тарту қоржындарын үлестірді. Балалар да оған өз өнерлерін көрсетті. Жоба ұлттық тағам түрлері мен қолөнер бұйымдарын насихаттап, сала кәсіпкерлерін қолдауға жақсы мүмкіндік. Айта кетсек, тарту қоржындарының ішіне Қазақстанның әр аймағынан жеткізілген қымыз, ірімшік, жент секілді 7 түрлі дәм бар. Сондай-ақ рухани азық кітап пен Алматының алмасы, Алтайдың балы, ұлттық кәдесыйлар мен ойыншықтар да салынған. Ұлыстың ұлы күні халқымыздың ең негізгі басты мерекесі. Осы мерекені шын мәнінде халықтық мерекеге айналдыру туралы президентіміз үнемі айтып келе жатыр. Біздің басты мақсатымыз да әз Наурызды ең алдымен балалар аса күтетін мерекеге айналдыру. Наурызда жастар үлкендерге арнайы барып сәлем беріп, құрмет көрсетіп батасын алған. Ұлттық жобаны ұйымдастырушылар да Асанәлі Әшімов, Асылы Осман, Төрегелді Шарманов пен Қарлығаш Әбдікәрімова сынды ел ағаларына, қоғам қайраткерлеріне сондай қарапайым еңбек адамдарына сәлем бере барды. Оларға Наурыз қоржыны тарту етіліп, құрмет көрсетіліп, иықтарына шапан жабылды. Наурыз деген бір жақсы ай. Бұл жылдың басы дегеніне мен сенем. Соған әліміз келмей жүр әлі, жылдың басын жасауға. Өйткені жан-жануар, өсімдік, тірісілік басталады. Осы айдан басталады. Сондықтан жылдың басы дегені, мен сенем, солай болса екен деймін. Ұлы дала дәм тұзынан алып келіп маған татқызып отырғаныңыз, мына дархан даланың иесі қазағым әр уақытта, әр бір қазақтың отбасы орда болсын. Іші жанға толсын жаным, сырты малға толсын. Ата баба салтымызды қазық етейік, білімді, тәрбиені өмірімізге азық етейік. Наурыз қоржын берілгендер арасында қарапайым көше сыпырушы Ағатай Мантаева да бар. 58 жастағы жұмысшы 15 бала тәрбиелеп өсірген алтын құрсақты ана. Міне қазақтың жаңа жылында Құдай да аппақ нұрын шашып тұр. Мен өте қуаныштымын. Со бала шағамның қызығын көрсем, осы жұмысымның еңбегін жесем, және бүкіл қазақ халқымда осындай жаңа жылменен құттықтаймын. Шексіз қуаныштамын. Еш ойламадым алдымнан қазақтың Қыдыр атасы шығады деп. Ұйымдастырушылар Ұлы дала дәмі ұлттық жобасын алдағы жылдары 14 наурыздан бастап, айдың соңына дейін тұтас республика көлемінде өткізуді жоспарлап отыр. Назым Қайратқызы, Нұрсұлтан Ескендір, Түркістан 24.